Hello, my friends. How are you today? Салем, достар. Бүгін қал жағдайларыңыз қалай? Today we will talk about my food topic. Бүгін біз менің тамағым тақырыбын қозғайтын боламыз. Exercise 1. Write, talk with your friend. Бірінші жаттығу. Жазыңыз, досыңызбен сөйлесіңіз. Жақындатайық. Жазыңыз. Бізге 6 сурет берілген. Олардың астында әріптер дұрыс емес орында тұр. Әріптерді бірінен кейін бірін дұрыстап қойсақ, сөз шығуы керек. Яғни суретте берілген сөз шығады. Сол сөздерді жазуымыз керек. Бірінші суретте не көрсетілген? Ірімшік. Ірімшіктің ағылшысы қалай болады? Cheese. Екінші суретте жұмыртқалар көрсетілген. Жұмыртқаның ағылшыншасы қалай болады? Eggs. Үшінші суретте бізде сүт көрсетілген. Сүттің ағылшыншасы қалай болады? Milk. Төртінші суретте шырын көрсетілген. Шырының ағылшыншасы қалай болады? Juice. Бесінші суретте тауық еті көрсетілген. Тау еті ағылшынша қалай болады? Chicken. Алтыншы суретте бізде банан көрсетілген. Бананның ағылшынын барлықтарыңыз білетін боларсыздар. Бананас. Өте дұрыс. Бірінші жаттығудың екінші бөлігі бізде сөйлем, досыңмен сөйлес деген. Досымызбен біз бұл беттің астындағы берілген мысалдар секілді сөйлесуіміз керек. Мысалы, I've got some milk for you. I like milk, yum. I don't like milk, yuck. Осы сөйлемдердегідей сіздер бұл бірінші жаттығудағы 6 сөздерді айтып шығуыңыз керек. Біз сонда бұл сөйлемде milk сөзінің орнына басқа сөздерді қолданамыз. I like milk, milk деген сөйлемде дегі milk сөзін өзгертеміз. Және I don't like milk-ті да milk сөйлемінде де milk сөзін өзгертеміз. Және де бұл жерде егер сіз айтылған тағамды ұнатсаңыз, я мен ұнатамын, ұнатпайтын болсаңыз, жоқ мен ұнатпайым деп айтуыңыз керек. Я мен ұнатамын, I like milk болады, я? Жоқ мен ұнатпаймын деген, I don't like milk. Мысалы, бірінші, бізде бірінші суретте ірімшік болды. I've got some cheese for you. Мен ірімшікті ұнатамын. I like cheese. Yum. Екінші. I've got some eggs for you. I don't like eggs. Yuck. Мен жұмыртқа ұнатпаймын. Үшінші. I've got some milk for you. Yeah? Үшінші milk еді. Бізде ол мысал ретінде берілген. Оны жасамай қояйық. Төртінші. I've got some juice for you. I like juice. Yum. Мен шырын ұнатамын. Өте қатты ұнатамын. Бесінші. I've got some chicken for you. I like chicken. Yum. Мен тауық етін қатты ұнатамын. Алтыншы. I've got some bananas for you. I don't like bananas. Yuck. Мен банан онша қатты ұнатпаймын. Келесі. Бізде екінші жаттығу Sing the I like milk song. Біз қазір сіздермен өлең тыңдаймыз, және оны бірге қайталауға тырысайық. Let's sing. I like milk, I like cheese. I like bananas and bananas like me. Cheese and milk, milk and cheese and bananas.
Christmas, na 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 na. Bananas and bananas like me. Cheese and milk, milk and cheese, and bananas, na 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 na. Өте жақсы, сіздерге ән ұнады деген үміттемін. Ал біз келесі жаттығымызға өтейік. Үшінші жаттығы Listen and Read. Тыңдаңыз және оқыңыз. Бұл жерде картиналар берілген, және ол картиналардағы адамдар не айтып жатқаны туралы жазылған. Оны қазір мен оқимын, одан кейін сіздер менімен қосылып айтсаңыздар болады. I've got some milk for you. I like milk. Yum. I've got some cheese for you. I like cheese. Yum. Oh, look. I've got some eggs for you. Oh, no. I don't like eggs. Yuck. Жалғастырайық. Төртінші жаттығу. Төртінші жаттығуды жасау үшін бізге қалам қажет. Төртінші жаттығу тик, яғни белгілеңіз дейді. Бізде үшінші жаттығуда қандай тамақтар, тағамдар көрсетілді, соларды белгілеуіміз керек. Бірінші суретте бізде не жақсы көрем деп айтты? Сүт. Сүт бар ма мында? Бірінші тұрған сүт. Яғни оны былай белгілейміз, құс белгісімен белгілейміз. Екінші суретте бізде не туралы әңгіме айтып жатыр? Ірімшік. Ірімшік бар ма бізде мында? Cheese, Бар. Екінші сурет бізде cheese. Оны белгілейміз. Үшінші суретте не туралы айтты қыз? Жұмыртқалар, Жұмыртқалардың ағылшынша eggs. Ұмытпаңыздар ғой, Мында жұмыртқа төртінші болып тұр, Оны белгілейміз. Бұл жаттығулардан кейін Smiles Activity Book-та жасалынатын жаттығулар бар екен. Smiles Activity Book, Module 5, Exercise 1. Look, read and put a tick or a cross. Не дейді? Look, қараңыз, read, оқыңыз, және құс белгі немесе X белгісін қойыңыз. Яғни бұл жаттығуды қалай орындау керек? Суретке қараймыз. Жандақ сөздерді оқимыз. Егер суреттегі суретте жанында тұрған сөз бар болса, тик құс белгісін қоямыз. Егер жоқ болса, кросс X белгісін қоямыз. Мысалы, біріншісі жасалынып қойған сіздерге, мысалы ретінде milk. Milk біздің бірінші суретте бар ма? Бар. Сондықтан құс белгі қойған, Cross X, енді. Bananas. Біздің бірінші суретте банан бар ма? Жоқ. Сондықтан X қоямыз. Келесі, X. Жұмыртқалар. Біздің суретте жұмыртқалар бар ма? Бар. Сондықтан құс белгі қоямыз, Келесі, cheese. Cheese. Ірімшік. Бар ма біздің суретте ірімшік? Ірімшік бар. Сондықтан құс белгі қоямыз. Juice, сок. Шырын, Біздің суретте шырын бар ма? Шырын жоқ. Сондықтан X қоямыз. Chicken, тауық еті, Біздің суретте бірінші суретте тауық еті бар ма? Жоқ. Сондықтан X қоямыз, Міне сонда біздің суретте 3 жейтін нәрсе бар. 1, 2, 3, және 3 құс белгі қойдық. 1, 2, 3, қалған 3 зат жоқ. Келесі суреттерді де тура солай жасаймыз. Milk,
Суретте milk, сүт бар ма? Жоқ. X. Келесі, bananas. Суретте банан бар ма? Жоқ. X қоямыз. Eggs. Суретте жұмыртқа бар ма? Жоқ. X қоямыз. Келесі, cheese. Ірімшік. Суретте ірімшік бар ма? Бар. Құсбелгі. Juice. Суретте шырын бар ма? Бар. Құсбелгі қоямыз. Chicken. Тауық еті. Суретте тауық еті бар ма? Бар. Құсбелгі қоямыз. Үшінші сурет. Бірінші сөзіміз milk. Суретте milk. Milk дегеніміз не? Енді өзіңіз ойланып көріңіз. Milk деген қазақша аудармасы қалай болады? Суретте milk бар ма? Жоқ. Екінші, bananas. Bananas-ың қазақшасы қалай болады? Суретте bananas бар ма? Бар. Келесі, eggs. Eggs сөзінің қазақшасы қалай болады? Eggs суретте eggs бар ма? Бар. Cheese. Cheese сөзінің қазақшасы қалай болады? Суретте cheese бар ма? Жоқ. Juice. Juice сөзінің қазақшасы қалай болады? Суретте juice бар ма? Бар. Chicken. Chicken сөзінің қазақшасы қалай болады? Суретте чикен бар ма? Жоқ. Суретте чикен жоқ. Міне, бізде үш зат, және үш қос белгі болды, е? Қалған сөздер дұрыс емес деп белгіледік. Менің видеоларымды көріп, соңына дейін көріп, шыққандарыңызға рахмет. Сіздерге сәттілік тілеймін. Каналыма подписация басып, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, отыруды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше, сау да саламат болыңыздар. Goodbye. See you.